Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Аймақта жүргізіліп жатқан құрылыс жұмыстарының сапасына бақылау күшейтілуде. Заңнама талаптарын бұзған мекемеге ғана емес, техникалық қадағалаушыларға да қатаң шара көріледі. Облыстық сәулет құрылыс бақылау басқармасы заңды және жеке тұлғалардың өтініші бойынша жыл басынан бері 71 жоспардан тыс тексеру жүргізген. Мекеме тарапынан анықталған ақаулар мен кемшіліктерді жою жөнінде тиісті нұсқамалар берілді. Тексеру нәтижесінде құрылыс саласындағы заңнама талаптарын бұзған тұлғаларға қатысты 91 әкімшілік іс қозғалды. Сондай-ақ мемлекет қаржысына салынып жатқан нысандарда құрылыс монтаждау жұмыстарының сапасыз орындалуына жол берген 5 техникалық қадағалаушыға сарапшы аттестатының қолданысы 6 айға тоқтатылды. Но есепті мерзімде жүргізілген тексерілген нәтижесімен сәулет құрылыс бақылау басқару заңнама талаптарын бұзған тұлғаларға қатысты жалпы 91 әкімшілік іс қозғалды. Тиісінше бюджетке 21 396 000 теңге қаржылай өндірілді. Мердігер компаниялар емес, немесе тапсырыс беруші қадағалаушы авторлық қадағалау емес, жалпы нысанды салынғаннан бастап біткенше дейін негізінен қадағалайтын авторлық техникалық қадағалаушылар. Бұл бағытта техникалық қадағалау жұмыстарынан бақылау күшейтілді.